Саламатсыздар ма, құрметті достар. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз ол бас ми жүйкесінің 8-ші жұп нерві, яғни кіреберіс ұлылық нерв, латынша nervus vestibulocochlearis деп аталады. Бұл қызметіне қарай сезімтал нерв болып келеді. Және анатомиялық құрылымына қарай екі бөлімнен тұрады. Яғни кіреберіс бөлімі, міне суретте көрсетілген. Одан кейін ұлылық бөлімі. Ал мұнда суретте көрсеткеніміз ол жартылай айналмалы канал. Мынау ішкі есту өзегі, мынау ми бағанасы, мынау ром тәрізді шұңқыр. Енді pars vestibularis, яғни кіреберіс бөлімі. Pars vestibularis. Бұл қызметі, яғни тепе-теңдік сақтауға, кеңістікте ориентация алуға жауап береді. Ал ұлылық бөлімнің, яғни pars cochlearis'тің қызметі ол дыбыс толқындарын өткізу, яғни есту қызметіне жауап береді. Pars vestibularis, кіреберіс бөлімі. Кіреберіс бөліміне келетін болсақ, бұл жерде рецепторлар жартылай айналмалы каналдарда орналасқан. Бұл каналдардан рецепторлар дендриттерге импульс береді. Импульсті рецепторлар дендриттерге беріп, бұл дендриттер, яғни өз кезегінде кіреберіс түйіні болады. Яғни кіреберіс түйіні автор бойынша ganglion scarpa деп аталады. Бұл түйін ішкі есту өзегінде орналасқан. Бұл түйіннің аксондары ми бағанасына бағытталып, ішкі есту өзегінен өтіп, ми бағанасына келіп, ми бағанасында ми көпір, мишық үшбұрышынан өтіп, ми бағанасына ми көпірі мен сопақша мидың арасынан кіріп, ром тәрізді шұңқырға келіп, ром тәрізді шұңқырда бізде ром тәрізді шұңқырдың латералды жағында вестибулярлы алаң орналасқан. Вестибулярлы алаңда бізде 4 вестибулярлы ядролар орналасқан. Ол ядролар, яғни жоғарғы, төменгі, медиалды және латералды ядролар. Яғни жоғарысы автор бойынша Бехтерев, төменгісі автор бойынша Роллер, медиалысы автор бойынша Швальбе, латералысы автор бойынша Дейтерс. Бұл ром тәрізді шұңқырға келе жатқан кезде яғни ganglion scarpa екі тармаққа бөлінеді. Бұныкі жоғарылаған тармағы, яғни Бехтерев ядросына барады. Ал төмен деген тармағы қалған 3 ядроға барады. Осы ядромен синапс қойып. Енді pars cochlearis бөліміне келетін болсақ, бұл бөлімінде бұл ұлуды картиев мүшесі немесе спиральды мүше деп атайды. Бұл мүшеде бізде спиральды түйін орналасқан және рецепторлар, арнайы рецепторлар орналасқан. Бұл рецепторлар дыбыс толқындарын, дыбыс тіркендіштерін қабылдап, оны түйіннің, яғни түйіннің дендриттеріне беріп, импульсы береді. Ал бұл түйіннің аксондары шығып, ішкі есту өзегіне енеді. Ішкі есту өзегінде бұл екі талшық бір-бірімен уласып, бір бағытта ми бағанына қарай бағытталады. Ми бағанына бағытталып, ми бағанда ми көпірлік мишық үшбұрышынан өткеннен кейін бұл оливаның
латералды жағынан еніп есту ядроларына барады. Есту ядролары, яғни латералды, то есть дорсальды және вентральды болып екіге бөлінеді. Ром тәрізді шұңқырға осы суретте түсіндірсем, ром тәрізді шұңқыр бізде сопақша ми мен ми көпірінің артқы жағында орналасқан, яғни дорсаль жағында орналасқан. Бұл ром тәрізді шұңқырдың вестибулярлы алаңдары болады латералды жағында. Міне вестибулярлы алаңы. Вестибулярлы алаңында бізде вестибулярлы ядролар орналасады. Және одан жоғары, төмен бізде вентральды және дорсальды ядролар орналасады. Бүгінгі қысқаша тақырыбымыз осы. Егер ұнаса, каналымызға тіркеліп кетіңіздер.